Ассалаумағалейкум, достар! Есімім Ақбар Жармағамбетов. Мен кәсіби спортшымын және фитнес жаттықтырушы. Сіздерге алдымда тұрған эллиптикалық кардио тренажер жайлы айтқым келеді. Бұның моделінің аты Ер Спорт 801 еті. Ерлер мен әйелдерге арықтауға арналған арнайы тренажер. Бұны қолдануға көрсететін біраз тәсілдері бар. Біріншіден, бұл механикалық тренажер. Айналдырып бастаймыз. Бұл жерде салмақтың көлемін қою үшін осында алда тұрған регуляторды бұрамыз алға қарай. Алға қарай бұрсақ, қиындатылады, артқа қарай бұрсақ, кішкене жеңілдетіледі. Айнала бастаймыз. Сосын алдымызда тұрған осы пульсометр бар. Қолды қойып қойсақ, біздің пульсімізді өлшейді. Сосын алда тұрған дисплейде уақытты көрсетеді, километр, қанша километр жүресіз. Артық салмақтан арылатын адамдарға негізі 30 минуттан бір сағатқа дейін жасаған дұрыс. Бұл тренажер 130 келі салмақты көтереді. Мысалы, одан басқа тағы телефондарыңыз болса, телефон қойып, осы тренажермен жұмыс істеуге болады. Маховиктің салмағы 5 келі, ал қадамның ұзындығы 40 сантиметр. Алда тұрған пульсометрдан ұстасақ, салмақтың бәрі көбінесе аяққа барады. Ал мына тұрған саптан ұстасақ, бүкіл дене жұмыс істейді: қол, арқа, аяқ. 30 минуттан бастап бір сағатқа дейін апарамыз. Бұл тренажер көп орын алмайды, өйткені бұның ені 65 сантиметр, ал ұзындығы 167 сантиметр, салмағы 65 келі. Қозғалту өте жеңіл. Артқы жағындағы тұтқадан ұстаймыз да, алға қарай немесе артқа қарай жылжытамыз. Бұл тауарға гарантия бір жыл беріледі және де бүкіл Қазақстан бойынша жеткізу тегін. Ал толығырақ ақпарат оқимыз десеңіздер, төмен жақта мен сілтемені қалдырам, сайтқа кіріп оқысаңыздар болады.